Желтоқсан мерекелай, берекелай, кіре демалтады, қуантады, құтайтады. Әр шаңырақты шаттандырар жаңалықтары көп болғай. Амандықтарыңызды тілеймін, аптаның басты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғы тері. 1-ші желтоқсан Қазақстан Республикасы тұңғыш президент күні. Салтанатты жиын өтіп, еңбек ерендері марапатталды. Мерекеге тарту, аудан қалаларда 185 отбасы шаңырақ алып жаттанды. Жұмыс пен қамтудың жол картасы жеміс беріп жатыр. Көксу ауданында жаңадан салынған, жаңартылған екі нысан ашылды. Ауыл медицинасы дамып жатыр. Кегендегі орталық ауруханада оттегі станциясы орнатылды. Аграрлық сала, асыраушы сала. Жетісулық агроөнеркәсіп кешеніндегілер жылдық жұмыстарын қорытты. Жаңа жылдан соң Талдықорғанда қоғамдық көліктер жаңартылады. Сарыарқа автопромына 55 автобусқа тапсырыс берілді. Тақиялы періште 85 жаста, облыс әкімі Әлімғазы Райымбековті қабылдап, сый құрмет көрсетті. Жаңа жылға дейін 3 спорттық нысан ашылады. Аптада әзірлігі барысын облыс әкімінің орынбасары Рустам Әли көріп қайтты. Баршамызды бір отан, бір тағдыр, бір тарих, бір күнтізбе. Тиісінше 1-ші желтоқсан тұңғыш президент күні де баршамыз үшін ортақ мереке. Апта басында елдігімізді, бірлігімізді танытып, құрметпен атап өттік. Жөні бар. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ұлт көшбасшысы. Тәуелсіз ел тарихында туған халқына жасаған жақсылығы телегей теңіз. Тұңғыш президентіміздің пәрменді саясаткер екенін әлем жұртшылығы әлдеқашан мойындаған. Шетелдік сарапшылардың бірі Нұрсұлтан Назарбаев тарихты өз қолымен жасайтын мемлекет қайраткерлерінің бірі және бірегей деп баға бергені мәлім. Ал мереке тарихына келсек, тұңғыш президент күнін атап өту туралы шешім 2011 жылдың 10-шы желтоқсанында Қазақстан Республикасы парламенті сенатының отырысында қабылданған болатын. Бұл да болса, халқының қалаулы тұлғасына деген құрмет қошеметінің айғағы. Қазақ-қазақ болғалы елгөшін бастаған тарихи тұлғалар көп. Қайғайсы болмасын небір аумалы төкпелі заманда ұлт бірлігін сақтай білді. Бәрінің асыл арманы азаттық еді. Сол тәуелсіздіктің басында тұру бақыты Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасыға бұйырыпты. Елбасының еңбегі ерен, елдің бүтіндігі, халықтың тыныштығы үшін басын бәйгеге тіккен мақсаткер тұлға кездескен сайын үнемі сөзін ауылдағы жұрттың жағдайын, шаруаның жайын білуден бастайды. Нұрсұлтан Әбішұлы мақсаткер тұлға, жаңашыл ойы, батыл бастамалары, жасампаз ісі, жас тәуелсіз мемлекеттің әлеуметтік экономикалық іргетасын нығайтуға, халықтың тұрмыс жағдайын жақсартуға бағытталды. Экономикалық, саяси, әкімшілік реформалар қарқында және тиімді жүргізіліп, қоғамның жаңа сатыға аяқ басуына үлкен негіз болды. Тұңғыш президент мемлекетті басқару міндетін тапсырғанымен ел мүддесі жолындағы жауапкершілік жүгін әлі де қайыспай көтеріп келеді. Нұрсұлтан Назарбаев ел тізгінін қиын қыстау кезеңде қолына алды. Тұралаған экономика, тоқтаған кәсіпорын жаппай жұмыссыздық еді. Ұлт көшбасшысының сарабдал саясатының арқасында Қазақстан бұл кезеңдерден сүрінбей өтті. Тіпті аз уақыттың ішінде өзін әлемге мойындатты. Өз басым елбасының үш ерек қасиетіне тәнті болдым. Біріншісі, ол кез келген мәселеге кең ауқымда кеңістік көкжиегінен қарай алады. Екіншісі, кез келген тақырыптың тереңіне бойлап, мәселені жан-жақты зерттеп барып, шешім қабылдайтыны. Ал үшіншісі, алысты көре алатын, келешекті болжай білетін көрегендік қасиеті. Мұндай айрықша қабілеттердің бір адамның бойында тоғысуы өте сирек құбылыс. Ол тек феномен тұлғаларға ғана тән деп ойлаймын. Елбасының осы асыл қасиеттерін жастарға үнемі айтып, үлгі етіп отырамын. Бүгінде елбасы көпке үлгі, өзіргетасын қалаған егемен елге дос сүйсініп, дұшпан күйіне қарайды. Тәуелсіздіктің 30 жылдығында Қазақстан өзін терезесінен керегесі кең мемлекет қатарына қойды. Ата заңымыз жазылып, төл теңгеміз айналымға енді. Көгімізде ту желбіреп, төрімізге елтаңба ілінді. Осының бәрін біз айтып жүруіміз керек, біліп жүруіміз керек, болашақ жастарға осының бәрін жеткізіп жүруіміз керек.
благодаря этому всему вот мы нормально работаем. Бүгін міне сіздермен үлкен мерекенің алдында кездесіп отырмыз. Қазақстан Республикасының тұңғыш президентінің күні мереке құтты болсын. Алматы облысы бүгінде қарқынды даму жолында. Қазірдің өзінде өңірге тартылған инвестиция 700 миллиардтан асты. Ал ауыл шаруашылығында өнім жыл соңына дейін 1 триллион теңгеге жетеді. Аймақтың әлеуметтік экономикалық дамуына еселі еңбек еткендерді мемлекет ұмытқан емес. Тұңғыш президент күні қарсаңында олардың бір тобы марапатқа ие болды. Конституцияның және ассамблеяның 25 жылдық төсбелгілерін кеуделеріне жарқырай тақты. Қатарында облыстың әлеуметтік саласында қызмет етіп жүрген Бақыт Тоқтарқызы да бар. Әлеуметтік салада 20 жылдан астамын, барлық жалпы жұмыс өтілім 40 жылдан артық. Енді әлеуметтік сала өте қиын сала. Соған қарамастан біз енді еңбек етіп жатырмыз, халық үшін жағдай жасауға тырысып, қол үшін беріп, соған ризамын. Жаңа өзімнің сол жұмысымды бағалап, осындай марапатқа ие болғаныма барлықтарыңызға рахмет айтқым келеді. Салтанатты жиын соңы мерекелік әнмен жалғасты. Кавжат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Тұңғыш президент күніне тарту. 1-ші желтоқсан күні Алматы облысы аумағында 185 отбасы шаңырақты болып шаттыққа кенелді. Әлеліктер ілгерлеп тұр. Нұрлы жер бағдарламасы аясында 60 отбасы жаңа пәтерге енді. Қараталдықтарда қалыспады, 30 пәтер 20 жеке тұрғын үйдің кілті табысталды. Қапшағайда да балалы шағалы 50 жанұя жаңа табалдырықтан аттады. Қалалықтар қуанышын еселеп, дәл осы күні орталық жылу кешені газға қосылды. Қарасай ауданында да үй кезегінде тұрған 25 отбасы кілт алып, жандары жадырады. Елдана Сәрсенбаева топтасын. Тұңғыш президент күніне тарту. Іле ауданында 60 отбасы баспаналы болды. Оның 15-і Өтеген Батыр тұрғындары. Олар нұрлы жер бағдарламасы негізінде жеке пәтер иесі атанды. Тұрғын үй кілтін аудан әкімі Бағдат Қарасайып табыстады. Біріншіден өзіміздегі айтқандай қоныстарыңыз құтты болсын деген келеді. Біздің Іле ауданымызда осы биылғы жылы мемлекет басшысының жаңа тапсырмасы бойынша әрбір отбасына несие арқылы мемлекеттік бағдарламасы 7-20-25, 5-10-20 шаңырақ бағдарламасы бойынша іске асып осындай керемет тұрғын үйлер көтерілді. Бүгінгі күні сіздердің араларыңызда әрбір салада істеп жатқан біздің тұрғындар осы үйлердің кілттеріне ие болып отыр. Іледе экономикалық даму үлгері. Жаңа үйлерді Агроспецстрой компаниясы салыпты. Құрылыс жұмыстарына жылдан аса уақыт кеткен. Аудан басшысының айтуынша, іс сапалы, жоғары талаптарға сай жүргізілген. Дәл мерейлі күні баспаналы болған жандар да риза. Шаңырақ бағдарламасында барлығымыз, мен осындай пәтерге ие болып жатырмыз. Құрметті осы мемлекет басшыларына рахметімді айтқым келеді. Сонымен облыс әкімдеріне рахметімді айтқым келеді. Міне арманымызға жетіп баспаналы болып жатырмыз. Өзім көп бала анамын, 5 балам бар. Пәтер өте ұнайды, иә, жақсы салынған. Ауласында балалар ойнайтын жерде өте жақсы. Бұл Қапшағай қаласындағы номері 19-шы ықшам ауданында биыл бой көтерген 5 қабатты 50 пәтерлі тұрғын үй нұрлы жер бағдарламасы аясында салынған. Тұңғыш президент күніне орай жаңа шаңыраққа бас сұғып шаттыққа кенелген жанның бірі Венера Өтегенова. 5 баланың анасы. Осыған дейін әр жерде пәтер жалдап күн кешіп келген жас ана үй кезегіне тұрғалы 8 жыл болыпты. Айтулы күні мемлекеттік бағдарламаның игілігімен 3 бөлмелі пәтерге қоныстанды. Не осы Құдайдың берген 5 баласының арқасы ойын осының бәрі. Мінеке облыс әкіміне, міне біріншіден облыс әкіміне рахметімді айтамын. Осындай біздер осындай бағдарламаны шығарып, шапқылап ел жұртқа қаншама қызмет жасап жүр. Не бүгінгі тұңғыш президент күнімен барлықтарыңызды құттықтаймын. Барлықтарыңыздың отбасыларыңызға бақыт береке тілеймін. Әрдайым осындай жақсылықтан жақсылыққа жете беріңіздер. Алдымызда міне қаншама жағы мейрамдар келе жатыр. Соған орай бізге жасаған қуаныштарына қуанышымда шек жоқ.
Бұл күні қапшығайлықтардың қуанышы қостан болды. Қаладағы орталық жылу жүйесі газге қосылды. Мұндағы 10 қазандық 1969 жылдан бері мазутпен жылынып келген. Ал жаз бойы тұрғындарда жылу су болмайтын, коммуналдық шығында аз емес еді. Енді міне қаладағы 249 көпқабатты тұрғын үй мен 15 мыңнан аса жеке отбасы көгілдір отынның қызығын көреді. Жаз бойы жылу су тоқтамайды, төлемақы да айтарлықтай арзандамақ. Бізде осы уақытқа дейін 26 мың тонна мазут қажет ететін болатын да жылыту маусымына. Ал енді ол мазуттың бағасы бүгінгі таңда өздеріңіз білесіздер, ол 2 миллиард 600 миллионды құрайды. Ал енді мына газға өткеннен кейін бұның бағасы арзанды. Неге десеңіз, газдың құны қазіргі таңда мынау келісім шартпен 30 теңгеден құрап жатыр бір кубы. Сондықтан біз енді мына жылыту маусымына ар жағына жаңағы жаз айлары бар су беретін, оның бәрін санаған кезімізде бізде 1 миллиардтың төңірегінде жаңа қаражат жұмсалатын болады. Қаржының үнемдегенде 1,5 миллиардтай біз қаржы үнемдейміз. Ал Қаратал ауданындағы Шаңырақ шағын ауданының тұрғындары үшін де тарихи күн болды. Баспаналы болуды көп жыл армандаған әр жан қуанышқа кенелді. Пәтер кілтін алып, өз үйлеріне кірді. Аз қамтылған көпбалалы мүмкіндік шектеулі жандарға және кезекте тұрған 50 отбасы баспаналы болды. Мемлекет басшысының саясатының арқасында осында бағдарламамен үйлер салынып отыр. Бұл биылғы жылғы осы жылдың соңында беріліп отқан осы қуаныш сіздерге келесі жылда бұл арқа жалғасын табады. Мереке құтты болсын, қоныстарыңыз құтты болсын, әр үйде жақсылық болсын. Жалпы Үштөбедегі Көктала шағын ауданда қоныс тойын тойлады. Мұнда 20 жеке тұрғын үй көпбалалы отбасыларға пайдалануға берілді. Ықшам аудан көркіне айналған баспаналар қаладағы пәтерден кем емес. Инфрақұрылым тартылып, заман талабына сай салынған. Сметалық бағасы 281 миллион теңге, оның үстіне инженерлік сеттерге 101 миллион теңге ақша бөлінген нұрлы жер бағдарламасы бойынша. Метр, оның 37-9 метрі жылой, адам тұратын қалған несі санузлы бар, коридоры бар, топышные бар деген сияқты, жалпы несі 65 метр. Общий құрылыстың ауданы 1300 квадрат. Ал мереке күні қаскелеңдік 25 отбасы да баспаналы болды. Қарлығаш шағын ауданындағы баспаналар кезекте тұрған аймақ азаматтарына берілді. Олар көпбалалы отбасы, жалғызбасты ана, жетім және мемлекеттік қызметкерлер. Мәселен, Гүлмира Ембердиева мемлекеттік қызметкер және 2 баланы тәрбиелеп отырған жалғызбасты ана. Ол осы күнді 10 жылдан бері күткен еді. Арманы орындалды, жеке үйлі болды. Қуанышты. Оның айтуынша, жаңа шағын аудан коммуналдық инженерлік желілері сапалы, тіпті ойын алаңы да бар. Бір сөзбен айтқанда, тұрғын үй сапасы мен абаттандырылуына көңілі толады. Тұңғыш президент күніне орай бізге пәтер кілті табысталып жатыр. Барлық баспаналы болғандарды құттықтаймын. Маған жалғыз бастана және мемлекеттік қызметкер ретінде 2 бөлмелі үйдің кілті берілді. Қарасай аудандық әкімдігіне алғыс білдіремін. Жалпы қаскелеңде құрылыс қызу. Бұл аймақта жыл соңына дейін тағы 50 отбасыға тұрғын үй беру жоспарланып отыр. Сондай-ақ Өмірзақ шағын ауданында 130 пәтерлі тұрғын үй құрылысы жүріп жатыр. Аяқталысымен 500-ден аса аудан азаматы баспаналы болады. Елдана Серікбайқызы, Ерболат Антелов, Жетісу телеарнасы, арнайы апта үшін. 1-ші желтоқсан тұңғыш президент күні атауы елбасына тиесілі болғанымен қызығын халық көреді. Мерекелене бастағанына 9-ші жыл. Ел аймақтарында жылма-жыл дәл осы күні жаңа кәсіпорындар ашып, жаңа үйлерді қолданысқа беру игі дәстүрге айналған. Мәселен, 1-ші желтоқсанда Көксу ауданында да 2 бірдей әлеуметтік нысан ел игілігіне берілді. Медет Жұмабай көріп қайтты. Президент күніне тарту Көксу ауданында 2 жаңа нысан қолданысқа берілді. Бірі Айналлаға ауылында жаңадан бой көтерген емхана. Екіншісі күрделі жөндеуден өткен Зылиха Тамшыбаев атындағы мәдениет үйі. Халықтың игілігі үшін атқарылған іс жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша жүзеге асырылды. Бұл Көксу ауданына қарасты Айнабұлақ ауылы. Ашылып жатқан медициналық орталықта осы ауыл тұрғындарына тиесілі. 1100-ден астам халық тұратын өлкенің бұрынғы медпункті ескіргентін. Ендігісі жабжаңа. Мекеме күніне 20 адамды қабылдай алады. Мұнда ауыл тұрғындары барлық қажетті алғашқы медициналық көмекті ала алады. Тұңғыш президент күнімен тұспа-тұс ашылған нысан көпке ерекше қуаныш сыйлады. Бірінші байлық денсаулық дейді ғой.
адамдардың алдыменен дені сау болса, жаңағы балашағамыздың дені сау болса, соның егілігіне жұмсалса, осында үлкен аурухана салып беріп атқан өкіметімізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Оның ішінде керек жабдықтар, құрал жабдықтар толығымен жабдықталған. Одан кейін компьютерлер, толығымен компьютерлер бар, интернет қосылған жүйесі. Сол себептен халыққа, тұрғындарға көрсеткен медициналық көмектің сапасы да қол жетімділігі де арттыруда. Бұл жерде бұл медицинский пункт болғандықтан орта медициналық қызметкерлер жұмыс атқарады. Фельдшеріміз бар, акушеркамыз бар, жаңа екі медбике жұмыс істейді. Шалғай жерде орналасқан болғандықтан бұл жерде УАЗик автомашиналар да бар. Айтулы күнге орай Зылиқа Тамшыбаева ауылындағы мәдениет үйі өзіндік сән салтанатымен ашылды. Шашу шашылды, ән шырқалды. Ғимарат бұрынғысынан да адам танымастай кейіпте. Шатыры, терезесі, бөлмелері мен іші сырты толық ауыстырылған. Жарықтандыру, жылыту және желдету жүйелері де қайта жаңартылыпты. Бұған қосымша бейнебақылау камералары мен өрт қауіпсіздігі датчиктері орнатылған. Қарша ауыл болып, ел болып қуанып отырмыз. Монолитті отып алып 405 миллионға күрделі жұмыс жасалды. Енді ерекшелігі алдында жылу жағы және бізде бейне экрандар қойылды. Және біздің осы Зылиқа Тамшыбаева мәдениет үйінде 6 үйірме бар, вия үйірмесі бар, әжелер үйірмесі бар, би үйірмесі бар, домбыра үйірмесі бар, үйірмелер бар. Бұрын кішкене пеші жөнді болмады, салқын болды мұнан іші. Одан кейін кіреберістер кішкене тайғанақтау. Енді қазір бір құдайға шүкір, бәрі орында ойымыздағыдай болып жатыр. Алдыңғы жылда мектеп сап берді. Биыл енді мінекей мәдениет үйімізді көркейтіп, жаңалап бәрін дұрыстап сап берді. Жыл екен іші. Енді айтып, рахмет ол кісілерге. Облыстың әкіміне де, аудан әкіміне де, өзіміздің әкімімізге де рахмет. Енді бұдан да ары қарай да тағы да жақсылықтарын жасай берсін. Жалпы биыл жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша Көксу ауданына 5,5 миллиард теңге бөлінген. Бұл қаржы 33 жобаны іске асыруға жоспарланған. Қазіргі уақытта оның 24-ті толық аяқталып отыр. Медет Жұмабай, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Кегенде де келісті жаңалықтар бар. Аудандық ауруханада оттегі стансасы орнатылды. Бір мезетте 50 адамға медициналық көмек көрсете аларлық. Корона індет қатты өршіген кезде дәл осы оттегі қондырғыларының жетіспеушілігі біраз қиындықтар туғызған еді. Аптада Шырғанақ ауылының үлкен кішісі де қуанышқа кенелді. Іңкәрбек Жұмағұлов атындағы орта мектепте күрделі жөндеу аяқталды. 50 жыл дәл бұлай жаңартылып көрмепті. Ауыл халқы жаңа мектеп салынғандай әсерде жүр. Оттегі станциясы өкпені жасанды желдету үшін оттегін шығарады. Мұндай медициналық жабдық жағдайы тым нашарлап кетпес үшін орташа ауырлықтағы COVID-19 белгісі бар пациенттерді қолдауға көмектеседі. Дегенмен бүгінде аудандық ауруханада вируспен немесе пневмониямен ауыратын науқас жоқ. Дәрігерлер эпидемиологиялық жағдайды бақылауда ұстап отыр. Станцияның салтанатты ашылуына аудан басшысы Талғат Байелдиев қатысып, станция тиімділігін айтты. Аудандық аурухана ұжымына 2 жаңа жедел жәрдем көлігінің кілтін табыстады. Коронавирустың болуы мүмкін, екінші толқынына дайындығымыз жақсы. Көптеген аппараттар келіп отыр. Бүгін өздеріңіз куә болып отырған кислородтық станция өздеріңіз. Бұның өзіне 57 миллион теңге әкеп орнатылып отыр. Үлкен бұл ауруханамыздың тарихында болмаған жағдай. Және бір уақытта бұл 50 науқасқа бірден оттегі бере алады. Және 5 кислородтық баллонды толтыруға шамасы жететін үлкен құрылғы. Бұл енді қазіргі уақытта науқас жоқ бізде. Науқас түскен жағдайда барлығы дайын. 2 рентген аппарат, 2 флюорографиялық аппарат. Және аурухана бойынша 11 өкпені жасанды желдендіру аппарат, яғни ИВЛ аппарат. Айтулы күн Шырғанақ ауылының халқы үшін маңызды болды. Іңкәрбек Жұмағұлов атындағы орта мектеп күрделі жөндеуден өтіп, қолданысқа берілді. Ғимарат 1976 жылы салынған. Ұзақ уақыт жөнделмей келді. Енді міне мүлдем жаңа, кісі танықсыз. Мемлекеттік ауыл ел бесігі бағдарламасы арқасында білім беру мекемесінде робототехника кабинеті ашылды. Материалдық техникалық базасы жаңарды. Ал физика кабинетінде түрлі тәжірибе жасауға болады. Сонымен қатар мектеп жөнделген соң сыйымдылығы 640 оқушыға дейін артты. Жалпы білім беру мекемесін қайта жаңғыртуға 750 миллион теңге бөлінген. Мадина Несбек, Ерболат Антелов, Жетісу телеарнасы.
Жетсулықтар жылды табысты аяқтады. Пандемияға қарамастан, агроөнеркәсіп кешенінің жылдық табысы 900 миллиард теңгеге жетпек. Бұл сала еңбеккерлерінің адал еңбек маңдай терлерінің өтемі. Жұмада Алматы облысының әкімі Амандық Баталып, аграрлық саладағыларға тегіс алғыс айтты. Дендеріне саулық, отбастарына бақ береке тіледі. Ісі ілгері шаруа адамдарын марапаттады. Озық қос шаруашылықтың басшысына МТЗ-82 тракторларын тарту етті. Қыстаубаев Алмаз Әбжаппарұлы марапатталады. Алматы облысында ауыл шаруашылық саласы ілгері. Биыл 50 миллиард 900 миллион теңге инвестиция тартылды. Жыл басынан бері 25 жоба іске қосылған. Биыл өңірде орта есеппен қызылша гектарына 380 центнерден алынды. 550 мың тонна өнім жиналған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 25 мың тоннаға артық. Нәтижесінде 50 мың тонна қант алу жоспарланған. Қант қызылшасының көлемін арттыру үшін суармалы жерлер керек. Осы мақсатта Алакөл, Сарқан, Ақсу аудандарындағы ирригациялық жүйелерді қалпына келтіруге көмектесеміз. Себебі Ақсу қант зауытының 500 мың тонна қызылшаны қабылдауға мүмкіндігі бар. Сондықтан біз зауытты тәтті түбірмен толықтай қамтамасыз етуіміз қажет. Тәтті түбір егемдеушілерге жағымды жаңалық. Келер жылы субсидия көлемі артады. Тоннасына 12 мың теңге шамасында төлену жоспарда. Биыл өңірдегі бау-бақша шаруашылығында да өсім бар. 24,7 мың гектарға түрлі жеміс-жидек егілген. Жалпы қабылданған шаралар нәтижесінде жыл соңына қарай ауыл шаруашылығы өнімін жалпы көлемі 900 миллиард теңгеге жетеді. Бұл толымды табыс. Дегенмен де қол жеткізген бейке тоқтап қалуға болмайды. Біздің бүгінгі басты мақсатымыз президентіміздің агроөнеркәсіп кешеніндегі еңбек өнімділігін және ауыл шаруашылық өнімдерінің экспортын 2,5 есеге арттыру туралы тапсырмасын орындау. Жетісу жерінде 10 ай ішінде 766 миллиард 800 миллион теңгенің өнімі өндірілген. Тамақ өнеркәсібінде өсім бар. Құны 418 миллиард теңгенің азық-түлігі шығарылыпты. Оның ішінде 110 миллион ақш долларының өнімі экспортқа жіберілген. Өткен жылдың осы мерзімімен салыстырғанда 1,2%-ға еселеніпті. Егін шаруашылығында егіс көлемі 7 мың гектарға артып, 968 мың гектарға жетті. Жауын шашының аз болып, ауа райының қолайсыздығына қарамастан облыс еңбеккерлерінің тынымсыз еңбегінің арқасында гектар өнімділігі 30 центнерден айналып, 1,4 миллион тоннаға дәнді дақылдар жиналды. Жалпы өңірде аграрлық саладағы мал санын арттыру, бордақлау ісі де дамып жатыр. Өткен жылмен салыстырғанда 3,5 есеге артқан. Құс етінің өндірісі де қайта жандануда. Облыс аумағында 10 ірі құс фабрикасы жұмыс істейді. 21 сүт өңдеу цехі жылына 280 мың тонна ақ өнімдерін шығарады. Мұның бәрі Алматы облысының аграрлық аймағы екенін дәлелдейді. Салада еңбегі сіңген Сарқан, Ақсу, Ескелді аудан азаматтарына еңбек ардагері төс белгісі тапсырылды. Табысты шаруаларға бірінші дәрежелі марапат табысталды. Үздік деп танылған Жамбыл мен Балқаш ауданының шаруаларына Амандық Аббасұлы МТЗ-82 тракторының кілтін табыстады. 2023 жыл Балқаш ауданының аграрларына өте табысты жыл болды. Оның ішінде бізге де жемісті болып, аудан көлемінде алынған өнім бойынша алдын қатардан көріндік. Астығымызды өңдейтін, күріш жақтайтын зауытымыз толыққанды жұмыс жасап, көп балалы отбасыларға, жағдай төмен жанұяларға 15 тонна күріш таратылып, жалпы сомасы 20 миллион теңгеге қайырымдылық көмек көрсетілді. Келер жылға да жоспар ауқымды. Өңірдегі ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіруді еселеп, саланы дамыту. Президент тапсырмасына сәйкес экспорт көлемін 2,5%-ға арттыру басты мақсат. Меруерт Қыдырбайқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Америкалық компания сояны терең өңдегісі бар. Аптада Таскарора International компаниясының құрылтайшылары осындай ұсыныспен Талдықорғанға келіп қайтты. Аймақ әкімі Амандық Баталыптан
қолдау сұрай келіпті. Майбұршақты терең өңдеп, азық-түлік түрлерін шығармақ ниеттері бар. Ал неге Алматы облысы десеңіздер, республика бойынша өсірілетін сояның 95% Жетісу жерінде. Биыл 101-де 5000 гектарға себілді. Басым бөлігі экспортқа жөнелтіледі. Сондықтан өңдейміз деп жатқандарды әкім қуана құптады. Облыс үшін тиімді жақтарын сараласты. Инвесторлар жобасы алдағы 5 жылға жоспарланған. Билік құптаса алдымен аймақта сояны өсіру, өнімділігін арттыру, сапалы өңдеу технологиясы тұрғысынан мүмкіндіктерді зерттеп алмақ. Майбұршақ өсіретін шаруашылықтармен жете таныспақшы. Байланыс орнатпақ, ғылыммен қатынасты зерделемек. Мұндағы мақсат біздің жобаның алдағы 5 жылда беретін нәтижесі қандай болмақ, өндірілген өнімге деген сұраныс тұтынушылар тарапынан қай деңгейде болады. Міне осы сұрақтарды біліп жауап алу. Облысқа келмес бұрын көп зерттедік. Көзім жеткені Алматы облысында ауыл шаруашылығы жақсы жолға қойылған екен. Біз енді осыны оң бағытта қолданып, бірлесе жұмыс атқарсақ деп отырмыз. Жақсы жаңалық, жаңа жылдан кейін Талдықорған көшелеріне жаңа автобустар шығады. Бұйыртса, жергілікті бюджеттен Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы қаражат бөлініп, Сарыарқа автопромында құрастырылған 55 автобусқа тапсырыс берілді. Жолаушылар тасымалдайтын автопарктерге 7 жылға лизингпен беріледі. Аптада Ютонг маркалы автобустың бір данасы әкімге арнайы көрсетілді. Тест-драйв. Амандық Баталып қоғамдық көліктің іші сыртын көрді, мақұлдады. Талдықорғанда қазір 26 бағытпен 196 автобус қатынайды. Дені ескі, қыста суық, жазда ыстық. Жаңа жылдан баста болардың 4-тен 1 бөлігі толық жаңартылады. Ютонг маркалы 28, ПАЗ маркалы 27 автобус сатып алынады. Өткен апта тест-драйвтен өткен қоғамдық көліктер облыс әкіміне де ұнады. Амандық Баталов тасымалдаушы компания жауаптыларына алдымен қызмет сапасы жоғары деңгейде болу қажеттігін айтты. Самый главный, бұлар мамандар. Автобус, чтобы эксплуатация өте жақсы болды. Тап-таза отыр. Шыққанда кондукторлар киіміне дейін бәрін посмотрите. Водители тоже сами одеты. Надо уже другим стандартам подходить. Потому что бұның бәрі тұрғындар үшін, халық үшін. Енді қоғамдық көліктердің ерекшелігіне тоқталсақ, автобустар 10-да 3, 8-де 5 метрлік. Ішінде мүмкіндігі шектеулі жандардың қиындықсыз кіріп шығуына пандустар қарастырылған. Мұнымен қоса мүгедектерге арналған арнайы орындар, дәрі қобдишалары орнатылыпты. Үш бейнебақылау камерасы да жұмыс істеп тұр. Ескілеріндей дизелді отын тұтынбайды, табиғи газбен жүреді. Облыс әкімі тұрғындар игілігіне алынып жатқан көліктердің ішін арнайы көріп шықты. Талдықорған уже басқа деңгейде болу керек. Өте жақсы, біз қауыштымыз. Көрсетіп сатып алып береміз. 7 жылда спокойно рассчитаймыз. Асықпай. Ең бірінші только базаларыңды дұрыстаңдар, а мынаны біз алып береміз. Жаңа автобустар Сарыарқа автопромында құрастырылып шығарылған. Отандық өндіруші өнімдерін осыдан 3 жыл бұрын облыс әкімі ұсынған еді. Келер айдан бастап олар сатып алына бастайды. Бұл мақсатқа жергілікті бюджеттен Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы қаражат бөлінді. Қоғамдық көліктер қаланың жолаушылар тасымалымен айналысатын автопаркіне 7 жылға лизингке беріледі. Біз өзіміз 28 алдық. Біз өте қуаныштымыз. Халықтарға өте қолайлы. Біз өзінің соған арнап алдымыз. Қысқасы да бар, ұзыны да бар. Көрдік, тексердік, бір күнде жүрдік мына автобуспен. Өте жақсы автобус екен. Енді бұндай көмек, мен білмеймін қай жерде болатқан, бұл өте көмек. Автобустардың жалпы сыйымдылығы 50 адамдық, ішінде 20 орын қарастырылған. Қамшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Той жасап беруге лайықты қария, қазыналы. Қазақтың тақиялы періштесі атанған Әлімғазы Райымбековті айтам. 85 жасқа толды. Аузы баталы абыз тұлға. Аптада Алматы облысының әкімі Амандық Баталып қабылдап, сый құрмет көрсетті. Ел атынан құндыз бөрік, жағалы шапан жапты. Індет болмағанда қадірлі қарттардан қатарын жинап, той жасап берер едік деді. Ізгі ілтипатын танытты. Жазира Исаеваны тыңдалық. Адамгершілігіңіз, ой какой, кеңсіз, жүрегіңізде кен, арашан, шын ниетпен, шын былай, қыласпен, бата бересі арашан. Жетісу жермен ғана емес, қариялармен құтты. Шетінен көшелі, қазыналы. Бірі Әлімғазы Райымбеков, Алматы облысының құрметті азаматы, Қазақстанның мәдениет қайраткері.
алып тұлғал ақсақалдың адами болмысы бөлек. Ақ жүрек, мерімді, баладай аңғал, қарапайым. Көбішінен тектілігімен танылады. Абырой биігін мақтанышпен айтқан облыс әкімі ел ағасын мерейлі жаспен құттықтады. Сізді 85 жасқа толған мерейлі тойыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Жетісу өңірде ақылдың кеңі, даналықтың көзі болған ардақты ардагерлер арасында қашанда орныңыз ерекше. Өңірдің қоғамдық шараларына белсенді қатысып, жаңалықтарға үн қатып, үлкендік қасиеттеріңізді танытып, елге тәуелсіз кішіге ақылшы болып келесіз. Салтанатты шарада Амандық Ғаббасұлы мерейтой иесінің иығына шапан жауып, басына құндыз бөрік кигізді. 63 жыл бір шаңырақ астында тату тәтті ғұмыр кешіп келе жатқан жұбайы Гүлжауар анаға да құрмет көрсетті. Айта кету керек, үлгілі отбасы 10 бала өмірге әкелді, саналы ұрпақ тәрбиеледі. Бүгінде 22 немере, 23 шөбере көріп отыр. Өмірлері көпке үлгі. Амандық, құрметтеріңізге бүгінде бір рахмет. Қазақ атам айтады, байлықтың алды денсаулықты. Дедеріңіз сау болсын, амандық. Қосақтарымен қосақ арыңдар. Гүлжауар екеуміз сияқты өмірлі шүбірлі болыңыздар. Ел жұртымыз аман болып, осындай өркендеп, өрлей беруге Алла нәсіп етсін. Фамилиясы кім? Омаров. Аты? Тайлақ Омарұлы. Осы фильмнен соң Әлімғазы Райымбековті ел тайлақ демейді, тақиялы періште деп атайды. 52 жыл болды. Есімін ел ғана емес, алыс жақын шет ел біледі. Атақ даңқ асқақтатқан жоқ, өз биігінде қалды. Сол қоңыр тірлік, қоңыр болмыс. Тақиясында тастамайды. Актерлік шеберлігімен тақиялы періште фильмнен соң қазақ киносының алтын қорынан ойып тұрып орын алды. Кейінде қилы кезең, көгілдір такси, қан мен тер. Егер сіз 12 жасқа толғандасында 12 фильмге түскен. Көрлердіңіздер, екі көтерілдіңіздер, небір дәрежеге жеттіңіздер. Сол бүгін халықтың аузында, елдің көзінде жүр. Ешкім ұмытпайды. Әсіресе ағамыздың Амандыға бар. Осынша дәрежеге көтерілдіңде апамыздың қосқан үлесі зор. Біз жақсы білеміз. Осы күндеріңіз көп көрмесін. Мына сіздерді бүгін әдейі осы әкімшілікке шақырып Амандыға бар. Сізге үлкен рахмет. Үлкен рахмет. 80-нің бел ортасына келсе де ақсақал тың, ел облыс тынысынан хабардар. Өркенді өңір жетістігіне сүйініп отырамын деп Амандық Ғаббасұлы мен облыс беталысын сөз етті. Аймақта енді атқарылар игістерге табыс тілеп, ел тізгінін ұстаған азаматтарға ақ батасын берді. Талдырғанды танымайсың. Әсіресе мынау оңтүстік жағы. Мені меш салғалы тіпті көргейіп, көгеріп бітті. Лауазымды азаматтардың арқасында дұрыс саясат жүргізген халықпен бірге болғандықтан осындай дәрежеге жетіп отырмыз. Алла берген бере берсін, ауызбірліктен айырмасын. Жазира Исаева, Жаслан Шынкенже, Жетісу телеарнасы. Спорт құмар жастар үшін қуана отырыңыздар. Алматы облысы аумағында жыл соңына дейін тағы да 3 спорттық нысан ашылады. Қазір құрылысы аяқталуға жақын. Аптада жұмыстар барысын облыс әкімінің орынбасары Рустам Әли көріп қайтты. Айта кетелік, биылдыққа өңірде 12 спорт орталығы ашылуы тиістін. 9-ы қолданыста. Аймақта бұқаралық спортты дамыту ісі ілгерілеп тұр. Алғашқы нысан Көксу ауданындағы дене шынықтыру және сауықтыру кешені. Ауыл ел бесігі аясында бой көтеруде. Спорт ғимаратының көлемі 2600 шаршы метр, 3 бөліктен тұрады. Оның алғашқысы әрі ең үлкені ойын түрлеріне арналған зәулім зал, 180 орындықты көрермендерге лайықталған трибунасы бар. Екінші, үшінші залдары тағы бар. Дегенмен құрылыс баяу сынды. Бақылаған әкім орынбасары жұмыстың межелі уақытта бітетініне күмәнданды. Дегенмен жауаптылар ай соңына дейін толықтай аяқталады деп уәдесін берді. Дайындылығы 85%, 700 миллион теңге бөлінді. Подрядчик СПНФТ, қазіргі таңда 42 адам істеп жатыр. Оны адамдарды көбейтеді қазір. Ертеңнен бастап солай уәде берген. Енді көреміз қалай. Тағы бір сауықтыру шынықтыру кешені Ескелді ауданында ашылады. Мұнда 4 спорттық зал бар. Бірі әмбебап, келесілері бокс, күрес, дайындық залдары. Спортшыларға арналған бір уақытта 36 адамның тамақтануына мүмкіндігі бар, асханасы да дайын. Мұндағы құрылыс барысына Рустам Әлиұлының көңілі толды. Себебі құрылыстың соңғы кезеңі жүріп жатқанын көрді. Онына дейін біз бәрін алып кетеміз.
Облыс башылығын тапсырмасымен, облыстық бірнеше нысандарды аралап шықтық, оның ішінде Ескелді, Көксу аудандарында жаңа екі спорттық нышан, оған 2 миллиардтан астам қаржы бөлінді, екеуі де осы айдың жаңағы 14-ті, желтоқсан айының 14-ті және осы айдың аяғына дейін тапсырылады. Облыс әкімінің орынбасары барған нысандар қатарында жұмыспен қамтудың жол картасы аясында күрделі жөндеуден өтіп жатқандары да бар. Бірі Талдықорғандағы олимпиадалық резервтегі мамандандырылған спорт мектеп интернаты. Құрылысы биыл көктемде басталған, енді бір аптада аяқталады деп күтілуде. Сонымен қатар бірнеше жаңа күрделі жөндеуден өтіп жатқан мекемелерді араладық. Оның біреуі жаңа Талдықорған қаласында орналасқан спорт интернат. 340 миллион теңге бөлінген, осы айдың аяғына дейін жұмыстары аяқталуды жоспарлануда. Жалпы мұнда 410 бала білім алып жатыр. Жатақханасы 370 жатын орынды. Қазір онлайн оқу үрдісіне байланысты олар қашықтықтан білім алуда. Меруерт Қыдырбайқызы, Мади Байбосын, Жетісу телеарнасы. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Киеміз ел, құтымыз жер, ұлықтар ұрпақ аман болсын. Жексенбіде жүздескенше.